Rahmet Sağınış. Bugün Astana'dan Türkülüktün isi şıgadı. Erdoğan bastap, Mirziyev pen Aliyev, Japaroftar kostap, tәуелсіз Türkü memleketlerinin başları arkanın tösünde bas kosıp jatır. Венгриямен Türkmen ағайындар бақылаушы. 2024 жылы Türkü memleketleri ұйымының тізгіні Қазақ еліне тиеді. Аттың басын қайда бұрамыз? Геосаяси бағыт-бағдарлар қандай болмақ? Және Астана декларациясы қандай нақты қадамдарды көздейді? Талқылайық. Кеш жарық, бұл біздің мақсат. Студия қонақтары Бауыржан Сақып, экономист, Қаржаубай Сартқожа, түркітанушы ғалым, Құрманғали Дәркенов, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті халықаралық қатынастар факультетінің профессоры, Болат Керімбек, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Кеш жарық мырзалар, келгендеріңізге көп рахмет. Хош, сонымен мерейтойлы 10-шы саммиттің Түркілердің атажұрты Қазақ елінде өтуінің символдық мәні бар. Себебі, түркі тілдес мемлекеттердің ең алғашқы саммиті 1993 жылы Қазақстанда өткен болатын. Ол жиындардың жемісі сол, 2009 жылдың 3 қазанында Әзірбайжанның Нахшыван шаһарындағы жиында түркі кеңесі ретінде ұйым құрылды. 21 жылы Стамбул саммитінде түркі кеңесіне түркі мемлекеттерінің ұйымы атауы берілді. Мемлекет басшысының алқалы жиында жасаған үшбу мәлімдемесінен бір үзінді тыңдап алайық. Түркі жұрты Байкалдан Балқанға дейінгі ұлан-ғайыр аумақты жайлап жатыр. Түркі әлемінің өркениеті ұлы даладан бастау алатыны баршаға мәлім. Осы ортақ құндылықтарымыздың мұрагері түркі мемлекеттері ұйымы. Қазақстан түркі мемлекеттері ұйымын одан әрі дамытуға мүдделі. Түркі ықпалдастығын тереңдету ортақ мұрат. Біз түркі әлемі атты жаңа брендті дәріптеуіміз керек. Сонда ғана түркі халықтарының ынтымағы барынша нығайып, әлеует арта түседі. Қымбатты қонақтар, Түркі ынтымағы бұл бабаларымыздың аманаты деп айтылып жатыр осы жиында. Олай болса, түркі мемлекеттерінің ұйымы бабалар аманаты үдесінен шығала ма, қалай деп ойлайсыздар? Жоспарымыз, бағытымыз қандай болу керек? Енді бұл кейін ұрпақ жаңағы айтты ғой, Балқаннан Алтайға, Сібірге дейін қарақтағы түрік халықтары. Осы біздің ата-бабаларымыз төрт үлкен империя құрған халық. Хун империясы, оның алдында Сақ империясы, оның кейін Хун, оның кейін Көктүрік, оның кейін Жош империясы. Осы империялардың кезінде ынтымақ болды. Күлтегін жазуында айтады текстінде, мәтінде. Жоғарыда көк аспан жарылмаса, төменде қара жер жарылмаса, ортасында түрік халқы мәңгілік өмір сүреді. Бізге тек қана бірлік, ынтымақ керек дейді. Сондықтан сол ата бабаларымыздың осы өсиетін кейінгі ұрпақтарымен бүгінгі күні көтеріп отырмыз. Бұл іске асады деп ойлаймын. Рахмет аға. Қаржаубай ағамызды баршаңыз білесіздер, қадірлі көрермен. Орхон Енисей жазулары түркі бабаларымыздың жазуын бізге соның жұмбағын ашып берген ағамыз ортамызда бүгін. Осында тұрған Құрманғали Дәркенов, халықаралық қатынастар факультетінің профессоры. Сіз не дер едіңіз осы сұраққа? Қазіргі кезде енді әлемдік саясат пен экономикада мемлекетаралық қатынас және мемлекетаралық бірлік ең басты мәселеге айналды. Сондықтан яғни қазіргі кезде Түркия болатын болса, бұл түркі тілдес халықтардың арасындағы авангард деп айтуға болады. Енді Түркия болатын болса, яғни бұрынғы үлкен Осман империясының негізі, және одан кейін Түркияда қазіргі кезде 89 миллион халық тұрады. Яғни бұның өзі жалпы экономикада болсын, саясатты болсын үлкен күш екендігі белгілі. Әрі оның сыртында Түркия қазіргі кезде өздеріңіз білесіздер, НАТО-ның құрамында бар. Және жалпы сол НАТО-ның құрамындағы екінші әскери күш болып саналады. Және қазіргі кезде яғни олардың экономикалық даму қарқынында да өте ықпалды орындардың бірінде. Сондықтан да енді мемлекетаралық қатынас, мемлекетаралық бірлік бұл күн тәртібінде өзекті мәселеге айнала бастады. Өйткені яғни мемлекеттердің арасындағы жақындық, яғни бұлардың
бұлардың қандай фактормен болу керек деген сұрақ туады. Дін факторы ма? Әлде яғни ата-бабасының жақындық, тамырлық факторы ма? Тарихи жақындығы ма? Иә, тарихи факторы ма? Әлде көршілес мемлекеттермен жақын болу ма дейді. Бірақ яғни осылардың барлығын салмақта келген уақытта, енді қазіргі кезде яғни не тарихи жақындық және одан кейін тектік жақындық осы мемлекеттердің арасындағы қарым-қатынасты ол онан сайын жақындастыра түседі. Нығайта түседі дейсіз ғой. Бүгін 12 құжатқа қол қойылды. Оның ішінде осыған дейін аңдатпа жасалған Астана актісі мен Түркі мемлекеттері ұйымы 10-шы саммитінің декларациясынан бөлек басқа да маңызды құжаттар бар. Оның ішінде мен келесі шешімдерді атап өткім келеді. Мәселен, Түркі әлемінің қаржы орталықтары мәртебесін беру туралы мемлекет басшыларының шешімі, экономикалық ынтымақтастық ұйымына Түркі мемлекеттері ұйымының байқаушы мәртебесін беру туралы шешім, Түркі мемлекеттері ұйымына мүше мемлекеттерінің тиісті мекемелері арасындағы метрология саласындағы ынтымақтастық туралы хаттама, Түркі мемлекеттері ұйымының 2023-2027 жылдарға арналған көлік байланысы бағдарламасын іске асыру жөніндегі бірлескен іс-шаралар жоспары, жол картасы, яғни 6 ақпан табиғи апаттар құрбандарын еске алу және Түркі мемлекеттері ұйымының ынтымақтастығы күні деп бекіту туралы шешім. Жаңа ғана ортамыздағы қонағымыз Құрманғали Дәркенов тарихи тектілік жағынан жақындастық, ынтымақтастық әзірге бірінші орында деп жатыр. Ал енді мына 12 құжаттың ішінде экономикалық ынтымақтастықта айтылып отыр. Міне осыған орай Бауыржан Ысқақов, сіздің пікіріңіз Түркі дәуірі экономикалық тұрғыдан не береді? Болашағы қандай? Иә, болашағы өте жоғары. Оған мына жаңағы алдымыздағы ағаларымыздың біздің осы одақтың тарихының тереңге кеткендігін көріп отырмыз. Оған тағы да бір себеп кезіндегі осы мына өткен ғасырдың басында мынау түрік тілдес мемлекеттердің экономикалық, мәдени, басқа да байланыстарының ең алғашқы бағыты ретінде қалыптастырған мынау ғалымдардың мына пікірдегі, негіздегі, ойдағы және де істегі бірлігі деген идеологиясы. Міне жаңағы түбіміздің түрк екендігі белгілі, одан кейінгі туысқандық тағы да басқа, және де біз істе де ойымыз ортақ болу керек деп Исмаил Ғаспаралының айтып кеткен кезіндегі үлкен идеологиясы бар. Міне соның шеңберінде міне қазіргі бүгінгі болған саммиттің өзі бұл бір сол тарихи сабақтастық деп айтуға болады. Біз экономикалық жағынан баса назар аударатын болсақ, Қазақстан үшін бұл экономикалық одақ ретінде ғана жеке қарастырғанның өзінде бұл үлкен мүмкіндіктер. Біздің Қазақстанның теңізге шығу мүмкіндігі аз мемлекет болып табылғандықтан, біз Түркия мемлекетімен осындай бір экономикалық одақ шеңберінде жүзеге асатын болсақ, біздің мынау экономикалық мүмкіншілігіміз өте жоғарылай береді. Және де мынау ортада ашылған мынау арнайы инвестициялық қорлардың, яғни барлық мемлекеттердің соған бірлесіп қаражат жинап, соны сол мемлекеттердегі шағын және орта бизнеске қарай бағыттаймыз, соны бірге көтереміз деген идеологиясының өзі бұл біз сияқты мынау мемлекеттерге өте тиімді. Өйткені біздің алдымыздағы, мысалы салыстырмалы түрде айтатын болсақ, біз Евразиялық экономикалық одаққа мүшеміз, тағы да басқа әртүрлі одақтарға мүшеміз. Бірақ сол одақтардан ерекшелігіміз, біз сол мына қазіргі жаңадан құрылайын деп отырған ұйымның ерекшелігі бұлардың түбірінің бірлігі, бұлардың идеологиясының бірлігі және де бірін бірі жарты жолда тастап кетпейтіндігінде. Экономикада бұл үлкен алғышарт, бұл үлкен инвестициялық климатты қалыптастыратын дүние. Сол үшін де біз осы саммиттан біз тек қана өзіміздің алдағы уақыттағы үлкен жарқын болашағымызды көріп отырған деп айта аламын. Мен қазір сізге сөз берем, депутат мырза, бірақ бұның алдында мынандай бір графиканы дайындаған едік, соны көрсетіп кетсек. Түркия, Қазақстан, Әзірбайжан, Қырғызстан, Өзбекстан халқының халық саны, ауданы жағынан, жалпы ішкі өнім жағынан қандай көрсеткіштерге иеміз? Мінекей графикаға қараңыздар. Барлығы өмір сүріп жатқан халқы саны жағынан 152 миллион 344 мың, бұл адами капитал. Ауданы жағынан жалпы алғанда 4 миллион 286 мың 1000 шаршы километр. Жалпы ішкі өнім 1 триллион 413 миллиард 964 мың және соңғы мына көрсеткіш 12 873 мың. Бұл адам басына шаққандағы цифр. Ішкі жалпы өнімді адам басына шаққандағы
цифр осындай. Енді сөз кезегі өзіңізде, құрметті Болат Керімбек. Осыны көріп отырып, қандай ойға шомуға болады? Енді біріншіден ата жұрттағы достық бірлік саммиті құтты болсын. Өйткені енді бағана тарихи шолу жасадыңыздар ғой. Кезінде кеңес болды, бүгін халықаралық ұйым болды. Алдағы уақытта үлкен бір әлгі одақ болуға келе жатқан бұл қадамдардың бірі деп мен түсінем. Еуропалық одақ сияқты. Өйткені біз ондай деңгейге жеткенде бұл мемлекеттердің арасындағы әлгі байланыс одан ары нығая түседі. Жаңа Қаржаубай ағамыз өте орынды айтты, бұл кісі тарихи тұрғыдан алып отыр. Сонау заманда бірлікті жаңа басты қағида қылған осы түрік мемлекеттерінің достығы осы күнге шейін өміршеңдігін тауып отыр. Оның негізінде бірнеше фактор жатыр. Ол тіл, ортақ тарих, ортақ мәдениет және әлгі осы елдер арасындағы достық байланыс. Енді жаңа сұрағыңызға келетін болсақ, шынында да әлемдік экономиканың 1/3-ін құрайды. Бұл мемлекеттердің жаңағы ішкі жалпы өнімінің жиынтығы. Бұл үлкен нарық. Және бұндай үлкен нарықта кез келген мемлекеттер сауда-саттық бағытында болсын, саяси басқа мәселелер болсын санасады. Бұл саяси тұрғыда алатын болсақ. Және президент бүгін саммитте өте бір орынды айтты. Солтүстіктегі таяу шығыстағы қақтығыстар кезінде түрік мемлекеттерінің осы тұста әлгі бірігуі және жаңа дәуір деп жатырмыз ғой. Шынында да бұл жаңа дәуір, өйткені бұған қашан біз ұйым болған жоқпыз. Бұл халықаралық ұйым өзінің алдағы жағы саяси бағыттағы құжаттарын қабылдады, өзінің бағытын айқындады. Енді біз қай бағытта осы мемлекетте жылжуымыз керек, яғни 8 бағытын көрсетіп берді. Осы бағытта жылжысақ, біз одақ деңгейінде әлгі жетеміз деген ой. Түркі әлем атты жаңа брендті дәріптеуіміз керек, деді президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Енді нақты жаңағы бағдарламалардың ішінен көзге түсерлігі ең бір маңыздысы 23-27 жылдарға арналған көлік байланысы. Бұл енді нақты жол картасы ретінде жүзеге асырылады деген пункт. Бұл ретте ортақ жаңа көлік бағыттары пайда бола ма, қалай деп ойлайсыз? Мемлекеттерді жалғайтын жолдардағы қозғалыстарды жеңілдету жолы ма? Осы жағынан кішкене сараптама беріп кетсеңіз. Иә, әрине, көлік байланысы жалпына мемлекеттердің арасындағы немесе ауыл мен ауылды облыстардың арасындағы жол инфрақұрылымының жоғары деңгейге көтерілуі бұл экономиканың негізгі алғы шарты. Жалпы экономиканы біз осындай нақты көрсеткіштермен бағалай аламыз. Біз осы тұрын алған кезде де мынау осы ұйымның, осы мекеменің мысалға басында тұрған енді мына Түркия мемлекетін алатын болсақ, қазірдің өзінде біздің осы бізге тиімді маршруттардың барлығы да түрік тарапынан өте жақсы жоғары дәреже көтерілген. Бұл бізге керісінше үлкен мүмкіндік беріліп отыр. Егер де мысалға ол осы одаққа мүше мемлекеттердің қаражатымен солардың ықпалымен жүзеге асырылатын болса, біз оғанда біраз уақыт жөнелтіп алушы едік. Ал қазірдің өзінде түрік мемлекеті мына біздің теңіз порттары арқылы тағы да басқа жолдардың барлығы да ол жоғары деңгейге көтерілген. Ендігі уақыттағы біздің негізгі ортақ идеологиямыз экономикалық. Ол келесі де болу керек деп өзім есептеймін. Бірінші кезекте мынау басқа одақтарға қараған кезде, басқа одақтарда тіпті атын айтуға да болады, Евразиялық экономикалық одақта қазіргі уақытта соның пайдасын көріп отырған бір ғана мемлекет бар. Ол өзінің халқының санымен де, экономикалық жоғары дәрежесімен де бізден шығатын тауарлардан көріп, бізге келіп, біздің экономикаға өздерінің тауарларын тықпалап жатқан мемлекет бар. Ал енді мынау түрік идеологиясында осы түрік мемлекеттері достастығының ішіндегі негізгі біздің бастығы, барлық мемлекетке де бірдей шарттар жасалынады. Және де біздің қырғыз бауырларымызда, өзбек бауырларымызда қазіргі уақытта өзіндік даму сатыға өскен мемлекеттер. Яғни бұл жерде біз жаңағы бір ортақ идеологиялық қалыптастыруымыз керек. Ол деген сөз біздің болашағымыз анықтайды. Өйткені қазір мына Өзбекстан мемлекеті халық саны жағынан бізден жоғары, түріктерден аздау, немесе қырғыздар барлық көрсеткіштерден төмендеу болып жатыр. Осы жерде тағы да егерде біз басым бөлікті Түркия алып кетіп, халықтың саны жағынан қарап басқа бір кәсіпорындар ашу кезінде өзбектерге беріп қоятын болсақ, ол біздің болашағымызды бір шатқаяқтататын дүние болады. Сол үшін де осы бастағы барлық жасалатын құжаттардың барлығы да, бағдарламалардың барлығы да осы ұйым аясында
бирдей болуу керек және де бұдан барлығымыздың да пайда көретіндей жағдайды жасауымыз керек. Оған президенттердің өздері де мүдделі, халық ең басты капитал, халық соған қолдап отыр, қосқолдап. Онда мына жағынан сұрақ қойып көрсем, Бауыржан Мырза, сіздерге де қымбатты қонақтар. Жалпы түрк әлемінің бірігуі жайлы идея 20-шы ғасырда да айтылды. 20-шы ғасырдың соңында мынау кеңес одағы ыдырап жатқан кезде де дәл осындай идея айтылған болатын. Енді 21-шы ғасырда әсіресе мынаундай геосаяси жағдайда үлкен тектоникалық өзгерістерге тап болып жатқан жағдайда бұл енді тек қана ниет сол 20-21-ші ғасырдың басында айтылған сөз ғана болып, ниет ғана болып қала ма, әлде жан-жақтағы жағдай осы одақтың шынымен де өміршең болатынын, расында да одаққа, брендке айналатын мүмкіндігі дәл қазіргі сәтте туып отыр деп айта аласыз ба? Иә, ол қазіргі уақытта бұл уақыттың өзінің қажеттілігі деп айтуға болады. Бірігу процесі жеделдету. Бірігу процесі жеделдету ол қазіргі уақытта біздегі қазіргі біз осы 5 мемлекеттің 5-еуі де мүдделі. Ең бастысы бұл жерде жаңағы мынау түрік мемлекеті олар қазіргі уақытта мынау осы өзінің континентінде өте алдыға 30 жылға дейін алдыға кетіп қалған мемлекет. Бұл мемлекет былай айтқан кезде біз сізде өзінің жеке мемлекет ретінде қалыптастыратындай қабілеті бар. Бірақ та біз осы негізгі идеология біз бір түркі мемлекеттері одағы сол уақыттағы біздің ата бабаларымыздың аңсап кеткен бағыты ретінде қалыптасып отыр. Және де оған тікелей жауап болатындай бір екі ғана бір факторды айта алатын. Біріншісі ол әрине мынау түрік мемлекеті қазіргі уақытта қалыптасқан мемлекет. Біз дамып келе жатқан мемлекетпіз. Бұл бір сондай бір жақсы бірін-бірі топтастыратын, бірін-бірі қалыптастыратын бағыт болатын болса, екіншісі түрік мемлекетінде мынау технология қазіргі уақытта мынау экономиканың тез дамып кетуіне қажетті барлық салалар бар. Ал бізде соны орнын басатындай, біз соның бір кейбір жоқ нәрсесін қалыптастыруға беретіндей мүмкіндіктер бар. Осы Орта Азиядағы біздің да басқа мемлекеттер, яғни осы бір байланыс бұл одақтың тек қана дұрыс саясат жасаған кезде нәтижелі болатындығын көрсетеді. Жақсы, мен бір сөз алсам. Енді біз жаңа аталғандай, яғни осы 20-шы ғасырдың соңында түркі бірлік туралы мәселе көтерілді. Яғни біз енді геосаяси теорияларға келсек, жалпы яғни ірі державалар және одан кейін ықпалды мемлекеттер өзінің ықпал ету кеңістігін қайткен күнде де сақтап қалуға тырысады. Осы міне Орталық Азия болсын, оның ішіндегі Қазақстан болсын, бұл яғни көмір сутегіне өте бай мемлекеттердің бірі. Сосын одан кейін сирек металдардың қоры өте көп. Қазіргі кезде бізде мысалы үшін мұнайдың 45 жылға жететіндей қоры бар. Енді дәл осындай жағдайда біздің жанымыздағы Ресей үшін де және одан кейін Қытай үшін де Қазақстан яғни бір жағынан бұл шикізат рыногы, екінші жағынан бұл өткізу рыногы. Яғни мысалы үшін көптеген тауарларды Қазақстан өзі шығара алмайды. Ал енді оларды біздің рынокқа әкеліп отқан Қытай немесе Ресей болып отыр. Және одан кейін біздегі көптеген шикізат өңделмейді. Ал енді оларды алып отқан тағы да Ресей мен Қытай. Біз бұны әрине мойындауымыз керек. Мысалы қазіргі кезде бізде енді Қазақстанда дәл қазіргі бүгінгі таңда Қазақстанда 41400 ұйымдар мен трансұлттық компаниялардың бөлімшелері тақ-тақ сондайлар бар. 41400. Соның ішіндегі мысалы үшін 18000-ның үстіндегісі ол ресейдің компаниялары. Ал енді осының ішінде 4000-ға жуық компания екінші орын алатын бұл Түркенка. Түркенка компаниясы қазіргі кезде шамамен 4100. Осы октябрь айындағы мәлімет бойынша. Енді сонда яғни Түркия мен Қазақстанның экономикалық тұрғыда жақындасу процесі қазіргі кезде соңғы осы бір жылдың ішінде шапшаң жүре бастады. Түрік компаниялардың саны өткен жылғы осы уақытпен салыстырғанда октябрь айымен қазіргі кезде 3.2%-ға өсті. Яғни сонда Түркия мен Қазақстанның арасындағы қарым қатынас бұл экономикалық қарым қатынас екі жақты мүдде тұрғысында екеуіне де тиімділік тұрғысында бұл жүзеге асырылады деген ойымыз бар. Одан кейін жаңа аталған логистикалық бағыттар, яғни ол Әзербайжан арқылы жүргізіледі ма, әлде басқа да варианттар болады ма, бұл қазіргі кезде қарастырылып жатыр. Мысалы үшін Танап құбыры арқылы немесе Гуамның қайтадан көтеру керек пе деген мәселе қазіргі кезде күн тәртібінде тұр. Сонда яғни бұның барлығы да яғни газ және мұнай құбырларын осы Орталық Азиядағы мемлекеттер және әзербайжандарды тарта отырып, ары қарай Түркияға барып,
одан әрі Европаға шығу мүмкіндігі бар деген ресіз деген сондай варианттар. Рахмет Құрманғали Мырза. Жалпы Түркия мен Қазақстан арасындағы тауар айналымын 10 миллиард долларға жеткіземіз деген меже бар. Енді мен дәл қазір Реджеп Тайып Эрдоғанның цитатасын бергім келіп отыр сөзінен. Режиссер Мырза, берсеңіз. Біз үшін түркі мемлекеттері аясындағы көлік және инфрақұрылым бағытындағы жобалар өте маңызды. Баку, Тбилиси, Джейхан, Шикі мұнай құбыры, табиғи газ құбыры, Транс-Анатолия құбыры – осының бәрі біздің ынтымақтастығымыздың үлгісі. Каспийдің табиғи газын Еуропа мен Түркияға тасымалдау жалғасады. Бұл жоба Еуропаның энергетикалық қауіпсіздігі мен түркі мемлекеттерінің гүлденуін қамтамасыз етеді. Сонымен қатар, біз көлік желілеріне көбірек көңіл бөлуіміз керек. Осыны ескере отырып, біз өзіміздің ортақ Каспий, Батыс, Шығыс дәлізін дамытуға басымдық береміз. Біз сауда және көлік байланыстарына кедергі келтіретін олқылықтарды азайтуымыз керек. Яғни, виза процестерін жеңілдетіп, кедендік кедергілерді шешуіміз керек. Иә, мұның сыртында Ердоған Мырза ортақ түркі әліпби мәселесін де көтерді осы кездесуде. Бұл қаншалықты мүмкін, қымбатты қонақтар? Осын айта кетсеңіздер, жалпы кейінгі жылдары орта түркі тілі мәселесі айтылып жүр. Міне, бұның перспективалары қандай? Осы бастамаларға көз қарасыңыз. Енді бұл өз көптен бір айтылып жатқан мәселе. Бұл жалпы қазіргі түрік халықтары бір 38 түрлі түрік халықтары бар. Осының ішінде енді мемлекет атанып отырған мемлекеті бар. 5-6 мемлекет қой өзі. Осылар енді есептеп көргенде, тіл жағын есептеп қарғанда, мына тілі таза, ешнәрсеге бұлғанбаған. Осы жағынан ғалымдар қандай тіл дегенді зерттеген. Соны мына Өзбекстанның Каримов дейтін ғалымы, қазір өзі алып сатып алды, соңғы 30 жыл бойы осымен жағаласып келе жатыр. Сол айтады, жазды, үлкен кітапта жазды, монографияда жазды. Сол айтады, қазір өзбек тілі таза тіл емес. Әзербайжан тілі де солай, түрік тілі де солай. Түрік тілінде қазір француз сөз, ағылшын, неміс сөздер деген сияқты осындай бәрі кіріп кеткен. Татар тілін өздеріңіз білесіздер, орыс тілдері біраз кірген деген сияқты. Соның ішінде ең таза тіл қазақ тілі. Бұл көлі қыпшақ тілі. Сол тілді алсақ қалай болады деген мәселе қойған. Ал енді оның сыртында мына алфавит қазір енді жаңа алфавитке кіре жатырмыз ғой біз. Осыған байланысты біз енді тіл осы кезде мәселені қоюымыз керек. Түрік халықтары бір алфавитті болуымыз керек. Сосын кейін термин жағы, атау жағынан, атау жағын жалпы жақсы қарастыру керек. Осыдан бұрын мына түрік академиясы жасамақшы болды, бірақ тірі жасап үлгермеді. Жұмыс істелмей қалды. Ең алды бір терминге өте көңіл бөлу керек. Енді жаңа жоғарыда айтып кеттім, жаңағы төрт империя құрған кезде осы әлемнің қақ жартысы қыпшақ тілді. Тілді халықтардың бір қыпшақ тілді мемлекеттер басқарып тұрды. Біз несін жаламыз? Басқалар осы айтып жатқан кезде біз басқалардан алдында жүгіріп отырған біз өздері айтып отыр. Ал түріктің көптеген ғалымдары, әсіресе тіл жағынан ғалымдары қазақ тілі таза тіл. Біз осыны алсақ негізі дұрыс болатын шығар. Қаржыбай аға, жаңа біз экономикалық жағынан талдаған кезде, сараптаған кезде, ортамыздағы экономист Бауыржан Ысқақов, мына мен басында тізімін берген Түркия, Қазақстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Өзбекстан мемлекеттерінің халқының саны жағынан, жаңағы ішкі өнімі аудан жағынан қараған кезде көшбасшы болып Түркия тұр. Иә, егер одақ болып бірігетін болсақ, кімнің бәсі жоғары деген әңгіме басталып кететіні анық. Бірақ бұл жерде тарих және өзіміздің түркі халқына, халқының табиғатында бар бауырмашылдық, жанашырлық дегендерге осындай ұғымдарды тірек етіп, халқының жағынан да аздау, экономикалық тұрғыдан баяу дамып жатқан мемлекеттерге болысып, жан жақтан болысып қана бауырмалдықтың, тарихтың ортақ екенін ескере отырып дамысақ қана, біріміз жоғары, біріміз таза деп отыратын болсақ, тіл жағынан қазақ тілі таза деп қалған тілдерінің бәрінде жаңағы кірме сөздер көп дейтін болсақ, бұл жерде талас басталып кетпей ме? Одақтың басында, үстел басында басталмай жатқан іске тағы да бір жік шықпай ма ортадан деген күдік туады.
Мына Түрк Республикасы курулгандан кийин ким президент болду бай? Мустафа Ататүрк. Ататүрк. Эртеңде халыктын алдына чыгып айтты. Болду. Бийликти алдык биз. Эртең тартыгынан баштап 78 улут болгондон кийин. Тартыгынан баштап түрк сүйлөшүндөр деп. Болду. Битки мамлекеттик түркше болот деп. Сол эгер башка мамлекеттер келишетин болсо, буну бир буйрук менен гана bir ağız bugün gene hiç şey salı olur. Atatürk'ün sözü bir tutas memleketke baylanıstı aytılgan dünya. Biz bir neşe memleketlerden kuralıp oturgan odak jaylı aytıp oturmuz. Sonduktan bul ärine Karjaubay ağamızdın pikiri dep eferge berip oturmuz. Aga rahmet pikiriñizge. Al endi summit ayasında türkü memleketlerinin sırtkı ister ministerleri kengesi de öttü. Bugün jabıq esik jağdayında delingenmen bir qatar mälimdemeler akbarat kuraldarına jarıyalandı. Елimizдің бас дипломаты Мұрат Нұртілеу геосаяси турбуленттілік пен экономикалық сын-қатерлер өршіп тұрған уақытта түркі мемлекеттеріне ортақ ұстаным мен күш-жігер қажет екенін атап өтті. Және қазір ушығып тұрған таяу шығыс проблемасына да тоқталды. Ең бастысы Қазақстанның ұстанымын жариялады. Экранға назар салыңыздар. Қақтығыс тараптары таяу шығыста ғана емес, бүкіл әлемдегі тұрақтылық пен қауіпсіздік үшін бейбіт келіссөзге назар аударып, Біріккен Ұлттар Ұйымының тиісті қарарларына сәйкес, екі халық үшін екі мемлекет формуласын қолдауы керек. Шынында да қазіргі жағдай бұрын-соңды болмаған және оны еш болжау мүмкін емес. Осыған қарамастан Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысында және халықаралық құқықта бекітілген құндылықтар мен қағидаттарды берік ұстанып, теңгерімді көп векторлы сыртқы саясатты жүргізуді жалғастыра береді. Екі халыққа екі мемлекет формуласы, я, қазіргі қақтығысып жатқан, шиеленіске тап болып жатқан мемлекеттерге сеп бола ала ма? Себебі Палестина мемлекеттілікке қол жеткізсе, әңгіме әскери күшпен емес дипломатияға ойысат деген сөз ғой. Қалай ойлайсыздар, қадірлі қонақтар? Енді бұл жерде дұрыс айтасыз, бар мәселе дипломатиямен шешілген дұрыс. Бүгін президент те өз сөзінде айтты ғой. Бізде дипломатия бағытында мол тәжірибе бар. Соны негізге ала отырып, осы халықаралық ұйым аясында осындай саммит ұйымдастырып отырмыз деп. Жағы бас дипломатымызды айтты ғой, қазір Қазақстанның бітімгершілік тобы қазір таяу шығысқа барып, осы дүниеге де араласатын болды. Кеше ғана қорғаныс министрлігі ол жөнінде де айтқан болатын. Өйткені таяу шығыстағы жағдай шиеленісу арқылы алдағы уақытта мына дінаралық қақтығыстарға немесе әлгі үшінші дүниежүзілік соғыстың бастауы деп айтып жатыр, осыған әкелуі мүмкін. Сондықтан әр кезде де осы дипломатияға жүгіну арқылы шешілмесе, оның маңайында орналасқан халықтарға да әлгі дізесі батады. Иә, әрине. Сондықтан осы жағында ескеру керек. Содан кейін мен енді бір толықтырып кетейінші ағамызды. Бұл жерде тілге қатысты ортақ бір тілде сөйлеу емес мәселе. Бұл жерде бізде алғашқы қадам жасалды ғой, латын тіліне көшу. Латын қарпіне. Латын қарпіне көшкен барлық түрік тілдері латын қарпінде ғой, Қазақстан мен Қырғыздардан басқа. Бұл біздің құжаттарымызды немесе ілінген құжаттарды бір-бірімізді танып, сөзімізді түсіну үшін жасалып жатқан қадам. А қазір мақсат тұрған жоқ, бұл ұйымның алдында ортақ бір тілде сөйлеу деген. Өйткені сіз де дұрыс айтасыз, біз әлгі ортақ тіл жасаймыз деп, өзіміздің күшімізді, энергиямызды, уақытымызды әлгі менікі дұрыс, сіздікі дұрыс емес, сіздікі таза, менікі ала деп әлгі жүріп уақыт өткіземіз. Сондықтан бұл жерде сонау осыдан 1400 жыл бұрын айтылды ғой, ортақ мақсат бірлік деп. Осы бірлікті төбегінде топтаса бергеніміз дұрыс. Хош, сонымен Өзбекстан төрағалық тізгінді бізге табыстайды. 2024 жылдан бастап түркі мемлекеттері ұйымына Қазақстан төрағалық етеді. Оның бағыттарын бүгін президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев атап өтті. Экранға беріп қойсаңыздар, әріптестер. Түрк тайм, түркі дәуірі. Міне, әр әріптің ар жағында тұтас бір бағдарлама жатыр. Дәстүр, біріздендіру, R деген реформалар, knowledge ғылым, trust сенім, инвестициялар, mediation, медитация және energy, энергия. Былайша айтқанда, түркі бірлігін одан әрі нығайтып, ұйымның жұмысын ілгерілетудегі Қазақстан ұсынып отырған формула дәл осы түрк
time формуласы. Осы бағыттарға не дейсіз? Иә, дәстүрді айтып кеттік. Біріздендіру тек қана тілге байланысты ма, алфавитке ғана байланысты ма, тағы нені бірізге түсіруіміз керек? Енді жалпы запарым керек болады. Тілден экономикаға көшіп жатқандығын байқап жатырмыз. Өйткені дамудың өзі бір заңды эволюциялық жолының өзі. Басында бізді біріктіретін ең бастысы тіліміз, біздің дініміз, біздің рухымыз, жаңағы идеологиямыз болатын болса, оның бір келесі бір сапалы этапы ол біздің экономикалық жағдайлар. Сонда мына Түрктайм біздің формуламыздың да осы экономикаға қатысты үш бағытты жаңағы жобалар дейміз, реформалар дейміз, инвестициялар, бұның барлығы да біздің мүмкіндігімізді ашатын дүниелер. Мына әрбір мемлекеттің жыл сайынғы осы одаққа, ұйымға 100 миллионнан ақша салып, яғни біздің ортамызда бір экономикалық аймақты қалыптастыруға мүмкіндік берудің өзі, бұл қаншама осы түріктенге бізде қызмет жасап отқан керісінше енді біздің осы уақытқа дейін түрікпен байланыс жасап, түріктің кәсіпорындарымен екі арада бір экономикалық байланыс жасаған кәсіпорындар үшін де үлкен мүмкіндік. Өйткені біз жаңағы мынау латын ғарпын егерде технологияның тіліне дамудың экономикаға қарай бағыттайтын болсақ, яғни біз мына бір былай айтқан кезде мынау басқа бір дамудың жаңа сатысына көтеретін болсақ, онда біз біздегі осы мынау келесі жылғы болатын бізге үлкен жауапкершілік түсіп отырған осы тізгінді ұстап отырған мемлекет үшін біз бір жылда алда бір өтіп кеткен бір 5-6 жылдағы жасалынбай қалған әттегенай болатын дүниелерді игеріп алуға мүмкіндігіміз бар. Өйткені Қазақстан ол бірінші кезекте мынау Түрктаймдағы ең соңында жаңағы мынау энергетика деп жатырмыз ғой. Энергия, ол Қазақстан энергияның отаны. Түрік мемлекетінің президентінің өзі де оған мүдделі болып отыр. Қазақстанды кеше келіп кеткен Франция мемлекетінің өзі де былай айтқан кезде біздің таң атқаннан кеш батқанға дейін біздің барлық жағымыздан, ан жағымыздан, мын жағымыздан шығып біздің Қазақстанның былай айтқан кезде сол мемлекеттің болашақта үлкен партнер екендігін көрсетті. Сол тұрғыдан алған кезде біз мынау келесі жылы осы тізгінді ұстаған кезде осында көрсетілген барлық көрсеткіштер біздің қолымыздан келетіндігін біліп отырмыз. Және де ең бастысы біздің халықтың ояну процесі. Ол түркі халықтарының ояну процесі басталды. Өркендеу дәуірі басталды. Және де бұған барлық еңбектеген баладан еңкеген кәріге дейін қызығушылығымыз жоғары. Бәріміз мүдделіміз. Біздің ең басты тұтарымыз осы. Бұл жерде біз тек қана барлық міне заң шығарушы органдар болмасын, басқа да сала барлығы да бірігіп осы түрік мемлекеттерінің дамуына үлесімізді қосуымыз керек. Және де тағы да бір атап кететін дүние, осы экономикалық байланыс жасағаннан кейін әрине мына қазіргі уақытта халықаралық валюта ол доллар болып жатыр. Мынау Евразиялық экономика одақтағы тағы да бір валюталардың алдыға шығып жатқан процесі бар. Сол уақытта біз осы жерде біздің ортақ қаржымызды игеретін бір банк қалыптастыруымызға да мүмкіндігіміз бар. Ол біздегі осы түрік тілдес мемлекеттердің арасындағы интеграцияны, экономикалық интеграцияны тездетуге мүмкіндік береді. Және де біз өзіміздің болашақта жалпы осы өзімізге тиімді бір валютаны да қалыптастыруға ешқандай да бізге кедергі жоқ. Евроодақта мысалға евро болатын болса, Америка Құрама Штаттарының валютасы әлемдік валютаға айналатын болса, неге біз өзіміздің түрік тілдес мемлекеттердің арасында экономиканы тезірек дамытуға мүмкіндік беретін бір сондай валютаны қалыптастырмасқа деген? Қысқасы арман асқақ. Биыл жалпы мынау ғылымда мемлекеттердің және ұлттардың дамуына байланысты өзі кез келген ұлт немесе кез келген мемлекет олар өздері қаласа да қаламаса да үш кезеңнен өтеді дейді. Соның бірінші яғни ұлттың оянуы пробуждение нации дейді. Ұлттың оянуы. Екінші кезең дейді ұлттың дамуы дейді. Үшінші кезең бұл яғни ұлттың гүлденуі дейді. Қазіргі кезде мысалы үшін әлемдегі мемлекеттердің барлығы да олар өздері қаласын қаламасын осы үш кезеңде тұр. Иә. Сондықтан да мен өзім ойлаймын енді мынау түркі мемлекеттерінің бірлігі осы түркі әлемінің оянуына одан әрі дамуына гүлденуіне жол ашады ма деп. Биыл Орталық Азия өңіріне әлемдік державалардың назары ерекше. Кешегі Макрон сапары бұған дейінгі 5+1 форматтағы саммиттер жібек жолы жобасы өз алдына. Осы ретте түркі мемлекеттер ұйымына қатысушы елдердің ұлттық мүдделері ескеріледі деген ойдамыз. Енді ортамыздағы ақсақалымыз Қаржабай аға өркениеттің жаңа бір кезеңіне өтіп жатырмыз деп жатырмыз. Сіз не дейсіз осыған? Бірақ енді өркениеттің жай кезеңіне өтіп жатырмыз. Біздің келешектегі
damo kezeңдеримиз будан да күчтү болады. Жана көбүбүз айтып жатабыз, казыр жагдайда мындайбыз, мындайбыз. Биз кичине элсиздөмүз деген сыяктуу. Ол бириккен кезде мына экономикалык жагынан, идеологиялык жагынан бириккен кезде биз остардын ортосунда эркин өмүр сүрөтүн жана дамытын ошондой мүмкүнчүлүккө жетебиз. Ондан осы Ende, mana bir nimede bütün odakta böyle kazı aytılmaya oturmuşuz. Yani uyum deva aytılmaz. Türk alemi. Türk alemi kalkarız uyumda arkada indir aytuğa. Biz ideolojiyle çıkan ne böyle kuşalımız. Onun tarihin, esirse onun tarihin ne kadar biz erikçe kuşalımız. Jäne Bulat Керимбек parlamentari retinde osı memleketler arasındagı zaŋ жүйесіндегі бірістілік болу керек шығар, иә? Ауыз біршілік заңнан басталады емес пе? Яғни, осы жиын аясында да жағы терминнің, тілдің, заң тілінің, концепциялардың барлығы біріздендіру мәселесі көтерді. Иә. Атаулары соны. Иә, атаулары соны. Рахмет, рахмет. Жеріміз жарты құрлық, үніміз айдай әлемге паш. Түркі қағанатының ұрпақтарымыз ғой. Тағдырдың тезінде уақытпен сыналдық, сүріндік те, тірілдік те, әйтеуір болмысымызды сақтадық. Ендігі мұрат бірлікті бекемдеп, төрткүл дүниеде дамудың, татулықтың және ізгіліктің бет-бейнесі ретінде орнымызды тапсақ, түркі дәуірі сол шығар. Мақсатымыз осы. Аман сау болайық. Рахмет.